Рахмет. Рахмет, Жеңіс Махмудұлы. Бұл жерде айта кетейін дедім, негізінде дұрыс айтасыз, жаңағы есімін білмедім, кім екен, көре алмай тұрмын деді. Кендебай Сарыбаев. Дұрыс айтасыз, әрине ол жаңағы 19 тағам бекітілген. Негізінде ең басты мәселе қазіргі кезде, дағдарыс кезінде біз әр салық төлеушіні сақтап қалырықпыз. Мен айтып отқаным жаңағы Айза мороженое фабрикасы, ол Қаражал өңірінің инвесторы болып келеді. Сондықтан әр салық төлеушіге көңіл бөлерікпіз. Және де жаңағы бюджет бойынша келетін болсақ, маңызды сұрақтар қойылып отыр. Жаңағы білім саласына Жеңіс Махмудұлы өткенде өзіңіз халықпен кездесу кезінде осы мәселелер көтерілген болатын. Жаңағы авариялық тұрғыда тұрған мектеп нысаналары. Мысалы, осы Қарағанды облыс өңірінде 4 сондай мектеп бар екен нысаны. Солардың салыну мәселесі қай кезге жоспарланып отыр, және де осы облыстық деңгейде бізде, у нас в областном Карагандинской области до сих пор остается вопрос открытым касательно неполных школ, то есть включительно по 9 класс. В том числе в городе Караганде такие школы имеются. Хотя по Конституции Республики Казахстан мы обязаны, как государство, обеспечить их полным средним образованием, бесплатным средним образованием. Кроме этого, проблемные вопросы есть по доступу детей к школе. На прошлом заседании, расширенном заседании комиссии, мы хотели эти вопросы поднять и поставить перед руководителем управления образования, но, к сожалению, руководителя образования не было. Был заместитель, который не смог на все поставленные вопросы ответить. Вопросы понятные. У нас 3 трехсменные школы, 4 аварийные школы. В этом году, например, мы завершаем наконец строительство школы в Теректе, это аварийная школа. Начинаем 4 школы дополнительные взамен аварийных, а одна в Каркаралинске, Бухаржыра, в других также регионах. По трехсменным школам также. В год мы строим в среднем 4-5 школ взамен. Но ежегодно появляются дополнительные проблемы по тем школам, которые функционируют уже 40-50 лет. Ежегодно обследования дают такие результаты. Теперь подвоз. Позавчера Управление образования подписало договор. 27 автобусов выпуска Саранского автобусного завода. Это новые школьные автобусы. Вы видели, наверное, их желтые. Они будут передаваться в регионы для подвоза. Понятно, мы не можем полноценную школу держать во всех аулах. Если учится 5, 20 или 25 учеников, мы полную школу не можем держать. Стараемся хотя бы начальную школу сохранить. Потому что если начальной школы нету, понятно, завтра и этот населенный пункт имеет будет огромные проблемы с перспективой. Мектеп болмаса ертең ауыл жабылады ғой. Сондықтан ол мектептерді сақтау үшін біз бастама класстарды қалдырып отырмыз. Енді мына 5-6 сыныпқа баратын балаларды басқа мына көрші ауылға апару үшін биыл 27 арнайы мектеп автобус сатылып отыр. Ол автобустар 1-2 айдың ішінде басқармаға келетін болады.